Тентек ана інінде көз ілмеді түнімен. Енесі оны әлдилеп ұйықтатам деп шаршады. Жоқ, анашым, айтпашы, дауысың маған ұнамайды, басқа біреу ұйықтатсын. Жылдам маған тауып кел. Тышқан ене жүгіріп үйректерден өтінді. Үйрек апай, келіңіз, бөпем жатыр тыңдамай. Кря, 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 қане ұйықта, кря, кря, кря. Жоқ, айтпашы өлеңді, басқа біреу ұйықтатсын. Тышқан ана жүгіріп құрбақаны шақырды. Бақа тәте, келіңіз, тентегімді ұйықтатыңыз. Бақа келіп бастады. Ква, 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 жұм көзіңді, ква, ква, ква. Жоқ, айтпа сен өлеңді, маған мүлдем ұнамайды, басқа біреу ұйықтатсын. Тышқан ана жүгіріп көрші шошқаны шақырды. Хрю, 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 қане ұйықта, балақай, хрю, хрю, хрю. Қой, айтпа маған хрю, хрю, ұнамайды маған дауысың. Тышқан ана жүгіріп көрші биені шақырды. Әже, келші көмекке. Иго-го, иго-го, мен саған дәмді сұлы беремін, дәмді сұлы беремін, иго-го. Ой, қорқамын түріңнен, дауысың да жаман-ақ, кетсін мына тәте. Ұйықтамаймын мен оған. Тышқан ана жүгіріп мысықты енді шақырды. Апай, келіңізші, баламды әлдилеп ұйықтатыңызшы. Мяу, мяу, отыр мяулап. Тентек кетті маужырап. Тышқан ана бесікке таң атқанда үңілді. Бос бесіктің ішінде тентек тышқан көрінбейді.